Ал қала тұрғындары мемлекеттік тілді трамвайда үйреніп жатыр. Қоғамдық көлікте тіл еріктілерімен ұйымдастырылған флеш-тренингте жолаушыларға викториналық сұрақтар қойылып, ойындар ұйымдастырылды. Және де әсем ән де шырқалды. Толығырақ трамвайда серуендеп келген тілшіміз баяндайды. Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі ана тілі орталығының тәлімгерлері, студенттер және оқушылармен бірлесіп, нөмір 5-ші айналма бағыттағы трамвайда ерекше шара ұйымдастырды. Керемет көңіл-күйге толы бұл жобаның мақсаты шаһар тұрғындарына мемлекеттік тілді үйрету, тіл саясатын жүзеге асыру. Бұл енді үлкен іс-шара тілге қатысты, тілдің құрметіне қатысты. Сондықтан міне біздің өңіріміз, өздеріңіз білесіздер, тілге шорқақ. Дегенмен осындай акциялар, сабақтар, тегін барлығы тіл волонтері болғаннан кейін біздің осы мақсатымыз елді сөйлету, сөйлеу керек деген ниет білдірту. Айта кетейік, ана тілі орталығында тіл еріктілер тобы жұмыс жасайды. Еріктілер жылына орай олар қоғамдық іс-шараларға белсенді қатысып, қазақ тілінің деңгейін арттырып насихаттауда. Трамвайдағы жолаушылардың керемет көңіл-күйіне кепіл беретіндер де осы адамдар. Арнайы дайындаған деңгейлік сұрақтарымыз бар. Күнделікті жаңағы атыңыз кім, отбасыға байланысты, жаңағы күнделікті өмірде тілдік аяны қолдана ала ма, жалпы сол халыққа сұрақ қойып. Осылайша шара барысында трамвай жолаушыларына викториналық сұрақтар қойылып, флеш-тренинг жүргізілді. Ең белсенді қатысушыларға сый-сияпаттар тарту етілді. Сонымен қатар хәкім Абайдың 175 жылдығына орай «Көзімнің қарасы» әні шырқалды. Осы өзіміздің ана тілімізді жеткізу керек, әлі де субтитрасы қосылған жоқ. Көп әлі орысша жүріп жатыр, документацияның барлығы. Сондықтан біз өз ана тілімізді келер ұрпаққа жасату үшін ана тілді жүргізуіміз керек. Айта кетейік, дәстүрге айналған аталмыш шара алдағы уақытта жалғасын табады. Ұйымдастырушылар күн жылынса саябақтарда, сауда үйлерінде, орталық жағалауда да осылай жүруге әзір. Сонымен қатар тілді үйренуге ниетіңіз болып, қаражатыңыз болмаса, ана тілі орталығына да баруға болады. Самал Қалиқызы, Дәулет Көшкербаев, Ертіс Ақпарат.